Жақсылық пен жамандық ертегі. Бұрынғы өткен заманда жақсылық пен жамандық атты екі адам болыпты. Бір күні жамандық жаяу жүріп келе жатса, артынан бір атты кісі жетіпті. Екеуі жөн сұрасып, қайда бара жатқанын білісіпті. Ол келген жақсылық екен. Сонда жамандық тұрып: «Жақсылық, сен мені артыңа мінгестіре кетші» депті. Жақсылық: «Олай болса, сен қазір мына атқа мін де, біраз жер жүріп барып түсіп, атыңды байла да, өзің жаяу кете бер. Сонсоң мен жетіп, атпен біраз жер жүріп, жол бойына байлап кетермін. Сөйтіп баратын жерімізге кезек мініп жетейік. Екеуміз мінгессек, атқа қиын соғар» депті. Жамандық атқа мініп алып, сол кеткеннен жақсылықты есіне алмастан кете беріпті. Жақсылық шаршап, арып-ашып, кешке жақын бір күркеге келеді. Ішіне кірсе жан жоқ. Бірақ ортада бір үлкен қазан асулы тұр екен. Айдалада қайнап тұрған не қылған тамақ? Дәм татайын деп, бір саусағының ұшын батырып дәм татады да күрке төбесіне шығып жатады. Бір уақытта қасқыр, түлкі, арыстан үшеуі келіп күркеге кіріпті. Түлкі тамақты көре сала: «Ойбай, мына тамақтан біреу жепті» деп байбалам салады. Қасқыр мен арыстан екеуі: «Кім жеуші еді? Адам келетін жер ме бұл жер?» деп кейіген соң, түлкі байбаламын доғарып, үшеуі отырып тамақ ішіп әңгімеге кіріседі. Арыстан мен қасқыр түлкіге: «Түлкі, сен не көрдің, не естіп, не білдің?» дейді. Сонда түлкі тұрып: «Мен бір жерден алтын көрдім. Пәлен деген байдың қыстауының қасындағы жаман қыстаудың ортасында, бір сүйем жердің астында жатқан бір құмыра алтынды күнде қарауылдап қарап келемін» дейді. Сонда қасқыр тұрып: «Мен күнде пәлен деген байдың қойының арасындағы үлкен ала тоқтыны қарауылдап келемін. Себебі ол байдың ауырып жатқан бойжеткен қызы бар. Қандай ем қылса да жазылмайды, және оның емін ешкім білмейді. Бірақ мен білемін, ол қызды жазатын ала тоқты. Ала тоқтыны сойып, өкпесін жегізсе жазылады. Тағы да ол бай жар салған. Кім жазса, соған осы қызымды беремін» деп. Бірақ оның емін әлі ешкім тауып айтқан жоқ, тауып айта алмайды да дейді. Кезек келген соң арыстан тұрып: «Мен де түнде барып сол байдың жылқысының біреуін жеп келіп жүрмін. Ол бай мені еш уақытта ұстай алмайды, және маған оның ешбір жылқысы қуып жете алмайды. Жететін бір-ақ тайы бар. Ол тай пәлен тоғайдағы жылқының ішінде. Сол тайдан басқасына мен құтылып кетем. Және ол байдың жар салғаны бар. Кім менің жылқымды жеп жүрген арыстанды ұстап берсе, соған бір үйір жылқы беремін» деп. Олар әңгімелерін аяқтап ұйықтап қалады да, азаннан тұрып бет-бетіне кетеді. Жақсылық олардың барлық әңгімелерін естіп алып, адам емдеуші болып байдікіне келеді. Бай оның түріне қарап, осы емші шығар деп ойлап жоғары шық дейді. Жақсылық отырған соң, бай: «Қызыма бала ашып бер» дейді. Жақсылық мақұл дейді де, қызды қарап: «Баланы емдетпей босқа қинапсыңдар ғой. Әкел анау үлкен ала тоқтыны. Мұның ауруы соның өкпесінде» дейді. Бай дереу қойшыларды жіберіп тоқтыны алдыртады. Жақсылық қызға тоқтының өкпесін жегізіп емдейді. Жазылған соң қызды өзі алады. Бұдан кейін жақсылық бағанағы жаман қыстауға келеді. Қораның ортасын бір сүйем қазса, бір құмыра алтын шығады. Оны алып арыстанның айтқан жеріне барады. Барса, бай бір арыстанды ұстай алмай жүр екен. Мұны білген соң жақсылық байға: «Мен сол арыстанды ұстап берсем, сен маған не бересің?» дейді.
Бай, егер ұстап берсең, мен саған бір үйір жылқы берем дейді. Жақсылық жарар деп, тоғайдағы жылқылардың ішінен Алатайды ұстап алып, арыстанды күтіп тұрады. Арыстан келіп жылқыны алып қаша бергенде, жақсылық әлгі Алатаймен қуып жетіп, арыстанды ұрып жығады да, байдың бір үйі жылқысын алып келген жолына түседі. Неше ай, неше жылдар өткенде бір күні бұған жамандық келіпті. Жақсылық жамандыққа қараса, үсті басында түк жоқ, қайыршы, диуана секілді екен. Ол жақсылықты көріп, жақсылық жан, мен саған жамандық қыламын деп осындай күйге ұшырадым. Енді сен мені адам қыл, сен бұл мал мүліктерді қайдан таптың дейді. Сонда жақсылық, не де болса адамзатсың ғой. Сен жамандық істегенмен, мен саған жақсылық істейін деп өзінің бастан кешкен уақиғасын айтыпты. Сонан соң тұрып, пәлен төбеде бір үй бар, сен соған барып жет. Оның ішінде асулы бір қазан ет бар, бірақ оның ішіндегі еттен тек саусағыңды батырып дәмін көр де, үйдің төбесіне шығып жат. Сонда түлкі, қасқыр, арыстан келеді, сен олардың әңгімесін тыңдай бер. Олар кеткеннен кейін естіген сөздеріңе қарай әрекет етсең, сен де осындай боласың дейді. Жамандық жарайды дейді де, баяғы күркеге барып кіреді. Жақсылық айтқандай, қазан толы ет асулы тұр екен. Қызғып кетіп шыдай алмай, мына бір жілігін жейінші деп еттен жеп, сорпасынан да 5-6 рет ұрттап алыпты. Сөйтіпті де үйдің төбесіне шығып жатыпты. Бір уақытта түлкі, арыстан, қасқыр үшеуіне күркеге кіреді. Түлкі тамақты көре сала, ойбай, мына еттің тоқпанжылығы жоқ, омыртқасы жоқ, сорпасы жоқ, біреу жепті дейді. Оған арыстан мен қасқыр, кім жеуші еді, бұл жерге адам келуші ме еді деп көнбейді. Жоқ, бір бәле бар, мен түс көрейінші деп түлкі жата қалыпты да, аздан соң қайта тұрып, бұл күрке үстіне шығайықшы, сонда бір пәле бар секілді депті. Бұл сөзін қасқыр мен арыстан да мақұл көріп, төбеге шықса, жамандық жатыр екен. Үшеуі жамандықты бас салып жеп қойыпты. Сөйтіп жақсылық жақсылығынан өмір сүріп, мұрат мақсатына жетіпті. Жамандық жамандығынан ит құсқа жем болыпты.